Баршаларыңызға сәлем достар, қош келдіңіздер менің каналыма. Бүгін бізде котлет болады. Үй жағдайда жасаймыз, духовкада пісіреміз. Видео қызықты болса, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен оған қажет болады тартылған ет, менде сиырдың еті. Қосамыз пияз. Пияз менде, мен оны алдын ала турап қойдым. Сарымсақ саламыз. Сарымсақ 3-4 түйу. Одан соң жібітілген нан. Оны мен алдын ала жібітіп қойдым суға. Осыны саламыз. Точный пропорциясын мен төменгі видеода қалдырып кетемін. Описанияға. Одан соң кішкене менде тұз. Көз мөлшерде саламын. Одан соң бұрыш. Өздеріңіз қалауынша дәміне қарай салсаңыздар болады. Жақсылап тұрып араластырамыз. Фаршымыз құрғақ болмас үшін кішкене су қосамыз. Біз духовкада пісірген соң су қосамыз. Консистенциясы осындай болу керек. Котлеттің пісірудің жолдары өте көп. Әртүрлі рецептпен пісіріледі. Мен осылай жасаймын. Ал котлет осындай болып шығады. Дайындап қойдық. Өте оңай дайындалады. Ал достар, осындай противенді аламыз. Астына пергаментный қағазды саламыз. Осылай котлетті аламыз. Жақсылап тұрып ұрғыштаймыз. Видеодағыдай қараңыздар. Өте оңай дайындалады. Достар, осындай котлеттер шығады сіздерде. Ал майды аламыз. Менде қолдың майы. Любой майды алуға болады. Өздеріңіз қалауынша салсаңыздар болады, салмасаңыздар болады. Ал достар, сіздерде осындай котлет шығады. Енді біз духовкаға саламыз. Духовкаға мен 200 градусқа қосамын 30-40 минутқа. Сіздер өздеріңіздің духовкаларыңызға қарап қойсаңыздар болады. Ал достар, мінекей котлетіміз пісті. Өте иісі деген керемет. Қазір бірге дәмін табамыз. Осындай болып шығады. Керемет. Өте дәмді. Осындай істеп көріңіздер. Өте нежный, өте сочный. Дәмі деген күшті. Сіздермен болған Динара. Осындай рецептпен, осы әдіспен істеп көріңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.